Ал Германияның электроника шығарумен айналысатын компанияларының бірі коронавирустың таралуын тежеу үшін қашықтықты сақтауға арналған құрылғы шығарды. Оны мойынға тағып жүру керек. Компания өкілдері осы құрылғының арқасында артық шығынсыз сақтануға болатынын айтады. Яғни 2 сағат сайын маска ауыстырып әуре болмайсыз. Жаңа техника Bluetooth-дың көмегімен қашықтықты нақты өлшеп, олы сақталмаса дыбыс береді. Бағасы 110 евро. Wir als Phytex sind ein produzierendes Unternehmen. Жұмыс беруші ретінде қызметкерлеріміздің қауіпсіздігін сақтау қажеттілігі туды. Ара қашықтықты сақтау үшін жерге белгі қою деген тиімсіз екенін көрдік. Ешкім де оған мән бермейді. Сол себепті басқа шешім керек деп осы құрылғыны жасап шығардық.